Кез келген мұсылманның баласы игілік жасауға, жақсылық жасауға, сауапты іс жасауға құмар болады. Себебі мұсылман біреуге қызмет еткенді жақсы көреді. Алла тағала да өзінің пендесіне қызмет еткенді жақсы көреді. Мәселен, сізге түсінікті болу үшін айтайын, жай мысал ретінде айтайын. Мәселен, сіздің балаңызға тәрбие берген, тәлім берген адамды жақсы көресіз бе? Жақсы көресіз, солай ма? Үйіңіздегі сіздің балаңызды мақтаған адамды жақсы көресіз бе? Жақсы көресіз. Біздің ауылдың ақсақалдар айтатын еді, бір үйден барып тамақ ішкің келсе, сол үйдің баласын мақтай бер деп. Сол үйдің баласын мақтасаң, ол үйден не ішіп кетесің? Шай, су, ас ішіп кетесің, ол үйдің баласын мақтасаң. Себебі пенде өзіне жақын болғанды, мақтағанды, қамқорлығына алғанды жақсы көреді. Мәселен, ана дүниеге сәбиге келген бала өзінің перзентін сұмдық қатты жақсы көреді. Себеп аналық махаббатынан бөлек ол перзентіне сіңірген еңбегі бар. Пенде қандай да бір нәрсеге қызмет сіңірсе, соны не қылады? Қатты жақсы көреді. Алла тағала да пендесіне жақсылық жасағанды да жақсы көреді. Себебі Алла тағаланың пендесіне сен не қылып жатсың? Жәрдем беріп жатсың. Сол үшін біздің үлкен ғалымдарымыз не деген? Алла үшін Алланың жаратқан мақлұқатына қызмет етуден артық бақыт жоқ деген. Алла үшін, Алланың бір разылығы үшін, Алланың жаратқан пендесіне қызмет етуден артық бақыт жоқ. Біз айтқалы отқан уақыт деген түсінік содан туған.